Бәріне сәлем, достар. Бұл сендермен игровой киме, ой, кию киме бүгін жалғастыратын боламыз. Free Fire бөлімін, достар, прохождениесін келесі бөлім түсіретін боламын. Қалай бізге алмаз алуға болады? Ана жолы сіздерге айттым ғой. Мен қалай нетуге, рейтинг көтеруге болады. Мен енді көтерейін деп бірінші платинға дейін. Так, челлендж. О, так, челлендж. Что, что? А, золотой купон берді бізге, достар, қазір джекпоттан айналдырайық. Мен платинге жеттім сөйтіп, достар. Және алмазға алу керек. О, күшті аяқтым. Біз мен мынандай киім алдым Тимурға, достар. Біз не көтердік? Не платинге, достар, мен кімді сатып алдым? Былай да, не персонаж? Максимді сатып алдым. Ол сатып алдым және мана кішкене көтердім мен уровеньге үшінші. Қазір біз қалай алмаз алу керек? Менде 10 алмаз. Оны біріншіден мына жерге кіру керек, событияға, и мына жерде посмотреть рекламу дегенге. И маған кіру керек біз мына галочкаға. Видеоның үсті астына и пуск басасыздар и күтесіздер. Сіздерде не болады? Біз күтіп тұрайық. Міне, пропустить етемін. Достар, міне қазір кішкене яркосын түсірейін. А міне біз видеоны бітті, міне. А, реклама реклама бітті, міне. Та, или былай кіресіздер, видео қарап болған соң, не события, ой. И сіздерде болады. Что-то мне шықпайды. Тағы да бір видео көрейік, достар. Мүмкін болып қалар. Осылай көресіздер видеоны. Что-то интернет слабый болып тұр ма, солай ғой бізде. Қазір тоқтай тұрыңыздар. Как-то. Достар, міне көріп біттік рекламаны. Міне тағы екінші алмаз алатын боласыздар. А, міне келді. Міне, бір алмаз алдық. Алдық 11 алмаз енді менде. Тағы көрейік. Достар, міне көріп болдық. Мынандай Play Marketте ойын бар екен. Енді біз кірейік событияға. Не шықпай тұр, әйтеуір сөйтесіздер. Тағы бір рет көріп жүрейік. Достар, менің каналыма тіркеліңіздер. Достар, міне реклама аяқталды. Басамыз. Енді события қайтадан кіреміз. Міне өйстіп ашатын боласыздар, достар. Көрдіңіздер ғой. И мынандай донат жасап алма, мынандай вуконг аласыздар. Вуконгты. Мен неттім, покажу саламын. Сол мен сіздерге көрсеткенім, достар. Лайктарыңызды басып жүріңіздер, подписаться етіңдер маған тіркеліп. Және басқа да достарыма бәріне сау бол, пока.